ассалаумағалейкум сіздерменен метод параметрлерінің а реп аут модификаторлары қолданғандағы методларды мысалдармен түсіндіріп өтеміз ә, өткен ә, сабақтардағы мысалларымызға ұқсас бір мысал көріп өтеміз

мәселесін көріп өтеміз енді инт егерде а м б мәнсілерін берсек мына ердегіі икс деп ақ қояйын енді бірдей болы болмаса негізінде бола береді себебі екеуі екі түрлі а екі теңіслігіндегі а болады а тең 5-ке тең болсын енді мынаны көріп тұрған болсаңдар аты инк бір параметрі бар ол параметрді бірге арттырып қайтарады яғни инкрементті метод көрінісінде жаздым і бүтін сан қайтарады демек соны б ға қайтарамын б инк деген оның параметріне аны беранд енді, Өк, Өш, енді. а тең аны баспаға шығарсам тап сондай қылып ә, бұны да баспаға шығарамын яғни б тең демек енді көріп тұрған болсаңар ғана метод и сол методты мына жерде шақырғанмын і методты и орынлатып көрсетемін көріп отырған болсаңдар бұл жерде біздің функциямыз мәнісін қайтаратын функция яғни берілген параметрін бірге арттырылған мәнісін қайтаратын функция ал енді бұл мәнісі қайтаратын функция егер былай жазсақ онда бұның мәнісі жоқ енді бұның мәнісі керек емес мен бұны сәл өзгертіремін яғни қазіргі айтып отқан реф деген функцияны түсіндіруге әрекет етемін демек реф енді бұл дегені реф деген сөз бұ да қойылады е реф дегені ә, бұл жерге функцияны алдыңғысы тек қана аны жазғанда а ның мәнісі бұл жерге жазылатын еді да бес деген мәнісі берілетін еді сол бес деген мәнісі бойынша ин деген функцияны шақырып тұрып еді енді бұл жерде бұл реф деген модификаторды көрсе демек бұл а ның ссылкасы болады яғни а ның ссылкасы енді x- болады яғни мына а деген ячейкаға яғни аға x деген екінші атама қойылды деп түсінсек болады яғни бір адамды екі түрлі атпен атауға болады сондай бұл ссылка демек x деген ссылка a ның өзіне тікелей мұражат етеді бұл бұл жерде енді x деген мына функцияның өзіндегі локал өзгеруші емес просто локал ссылка соның үшін бұл жерде қазір көресіздер алдын енді нәтиже бұдан бес шығып тұрып еді енді неше шығады енді көріп тұрсаңыз а тең себебі және қайталап айтамын бұл сөз қосылғаннан кейін бұл x деген өз алдына бүтін санды сақтайтын ячейка емес бүтін мәністі сақтайтын бұл ә, x дегені бұл а деген ячейканы екінші ссылкасы яғни оның адресін сақтап тұрады яғни бұл қа мұражат етілсе демек ол келей бұл жерде тазадан ячейка жаратылмаған сол аға мұражаат етіліп жатыр сол үшін реф деген қызметшісі қолданған параметрлер бұлар хәм кіруші һәм шығушы параметр деп аталады ен ді бұл жерде дегенді мәніс қайтарады и соны ба мәнісін қайтарсам одан кейін барып бұның ның көрсек болады орлап көрсек бұл жерде а да б да алтыға тең ал бұл беске тең болып тұр себебі бұл бұ жерде бірге арттырғанменен бұл арттырылған мәнісі осы жердің өзінде ол қайта алмайды бұл жердің өзінде функциядан шыққан кезде бұл икстің мәнісі жоғатылатын яғни бұл жерде аға емес а ның бес деген мәнісін алып тұрған өз алдына өзгеруші еді <coughs> енді бұны аут дегенді түсіндіретін болсақ мысалы басқа функция жаратамыз мысалға hmm, берілген санның квадратын Анықласын. так Ө, бірінші x екінші оған аут int x2 деп ат қоямын бұл жерде аут болатын болса бұл жерде ешқандай мәнісіз қайтарса болады қайтарту негізінде шарт емес <coughs> егер қайтармаған жағдайда қайтарса қазір бұл жерде уақыт Ya, x, x, 2 икс икс екіге иксті ға көбейтіп меншіклеп қойсам онда бұл жерге 2 ні қайтарсам болады демек көріп тұрған болсаңдар бұл жерде екінші мәісіміз ао яғни оған б ны берсем болады бұны берсе болады еде бұны мындай п жазум шарт емес онан кейінгі нәрсе войт болып тұрғаны мақұл войт болып тұрғаны мақұл так енді енді а, ретурн деген енді керек емес болып қалды себебі отты өшіріп тастадық так тағы енді не қате болды тұрты бұл жерде а бұның аты инт тұрған екен ғой кешіресіздер мен ол инт емес бұл аты кват болып өзгеріп еді кват екі деп өзгерген еді мен сәл мына инктің тек параметрін өзгертіп қойып функциям сол деп ойлап отыған екенмін сәл бұл жерде бұл ә, функция мынандай функция еді реф деген так ә, көріп тұрған болсаңдар енді мүмкін мына жерде ә, ин тұрса да меніңше қате болмау керек еді так икс екі көріп тұрған болсаңдар бұл жерде әзір а ның мәнісі бірге артады ендігіде аға мұраат етсек мына а бес емес мына функциядан кейін оның мәнісі алтыға артқан болады демек алты сол мына жерде алтыға алтыны көбейтеді яғни бірінші параметр алты демек ол отыз болады сол отыз алтыны екінші неде өзгереді яғни шығушы демек бұл сонда мынау алты болса мынау неше болатынын қазір көреміз демек алты отыз алты енді бұларды қандай да бір ә, мәнісіге меншіктеп алсақ болады себебі өзлеріне мәнісі қайтады түріндегі и ә, былайынша ә, ә, біріншісінде һәм өзі кіріп өзі шығып тұрыпты ал екіншісіндегі бұл әм өзі кіріп өзі шығып кірген мәнісін егер өзгеріс болса о таза мәнісімен шығады егер функцияның ішінде өзгеріс болса ал мынада тек қана тек шығушы параметр соның ішіна енді да бұл екеуінің парқына этыбар беретін болсақ егерде Hmm. бұны ны беріп тұрған болсақ б мәнісі жоқ болса да бұл параметр сипатында алынады егер бұлай болатын болса онда бұл қате болады себебі бұл кіріп ә, жатқанда қандай да бір мәнісіменен кіру керек қандай да бір ол ә, а деген ячейка мына жерде просто жаратылған ә, но оған берілмеген себебі ол кіруші мәнісіі бере алмай сол үшін бұл жерде реф қате болады соның үшін бұл бұда реф дегенде алдын ала мәнісі берілген болуы шарт мәнісі бар болуы керек бұда аут аутпеен аут менен берген параметрлер ол бар болса болды тағазаланып жаратылған болса болды оның мәнісі мәнісіменен кіру шарт емес оған наоборот мәністі функция жаратылып Функция орланд болғаннан кейін соның ішінде функцияның денесінің ішінде оның мәнісі міне ысап өзгередіміне сол өзгерген мәністі береді и ол соны бға береді шығуш б Local локал 2 екі демек енді кейінгі үшінші модификатор бар еді үш модификатор парамс деген модификатор енді бұл қандай модификатор енді бұғанан бір, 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 бір мысалмен тез түсіндіруге әрекет етеміз енді бір ө, берілген бүтін сандардың қосындысын анықтайтын функция жаратамын демек көріп тұрсыздар модификатор қарамыз деген инт түріндегі массив болсын түріндегі массив болсын параметрі хош енді бұны суммасы бұның суммасы алдын ала мына жерде бір инт түріндегі у сразу а ның несін суммасы дегеніміз бар ма екен суммасы дегеніміз жоқ ә <coughs> болмаса инт пока деп жазсақ и бұл бізге керек нәтиже с деген өзгерушіде тұрыпты демек бұл функцияны міне именно бұл қай жерге қойылды этыбар берсеңіз массивтің алдына қойдым бір өлшем массив енді бұны нәтижесін көру үшін мнерлерден жазайын мысалға бір массив жаратып қойсам массив жаратсам оның атын а десем мейлі сразу мәнісілерін берсем а иә а деген алдынан бір өзгеру шін бар еді со үшін басқа ат қ деп қояйын мәнісілері қандай да Өсте, бердім так массив жараттым енді бұл функцияның ә, аты сум көріп тұрған болсаңыз сум Ө, нәтиже қайтарады соның үшін мен оны сразу ә, баспаға шығарып жазамын демек баспаға сумма қойып функция методымның аты да сум х массивті қоямын так енді және бір және бір екі <s> мәрте специально қойып <parler> ватырмын мына жерде мысалы бір тоғыз екі сегіз саы үшін и ақырындағысын не так енді бұл бір бірінші деп қояйын мынау екінші сумма бұл үшінші сумма әсілерін көреміз азір бұған дейінгілердің жауаптарын алдын көргенбіз енді именно өзгеріс кірітілген затымыз бұл енді бұны шақырып жатқанда не шақырылады иә мынау шақырылады көріп тұрған болсаңыз не именно парам деген сөздің қоссы бұлар демек енді ә, санылар збезлі я болмаса берілгенлер ізбезлігін алу үшін қолданыладыберілгенлер ә, ә, бұл массивтерге бүтін берілген солардың қосындысы енді мына жерде көріп тұрған болсаңыз мен масс деген бір массивті масситі дағазаладым бір екі үш бес деген яғни қосындысымін үш алты он бір деген сан шығады демек бірдің ішінде он бір деген сан шығауы керек көреміз хош бұл кешіресіздер мен сумма бір сумма екі сумма үш өзім шығаратұғын неі жазбай кетіпті де енді ондай қателер болып тұрады енді және қайтадан орнатамын демек көріп тұрған <coughs> болсаңыз міне он нөл нәтижелер дұрыс no, тексеріп көреміз нміне бұл жерде қарап тұрсаңыз берсеңіз массив бжерде бүтін санлардың і ізлігін беріп тұр бұл жерде ә, ізбе, берді. Берді еш нәрсе бермеді ал нәтиже үшеуінде де шығарып ә, енді мынандай нәрседе да бұл ә, параметр деген сөзді алып тастасақ егер параметр деген сөзді алып тастасақ онда уже бұлар қате бұлар да істемейді себебі бұл мен ә, бұны ә, объект ненің сум деген методтың параметрін строго мен бір өлшемлі массив деп тааадым соның үшін бұл жерде бір өлшемді массивті берсек сілейді мыналар қате болып тұрды себебі бұларда бір өлшемді массив берілмеген а мына жерде ешнәрсе берілмеген соның үшін бір өлшемлі массив үшін сілейді себебі бұл жерде бір өлшемді массив деп тағазаланған ал осы бір өлшемді массивтің алдына парамыз деген сөзді қойсақ не көріп тұрған болсаңыз көріп тұрған болсаңдар не үшеуі істейді жаңа алды көргенбіз ну енді және бір нәрсе бар парамыздан кейін қандай да бір int x деп мынандай қылып жазып болмайды сол Бар беру керек но бірақ алды бетіне жазып болады hmm, себебі сондай нәрсе парамс деп дағазаланған ә, парамс деп дағазаланған ә, неден кейін жаңағыаам деп дғазаланған параметрден кейін одан кейін параметр болмау керек д мына жерде басқа басқа нәрсе болу керек икс себебі екеуі икс болып сол мына асикс бір болсын жерде еңкейін мысалға сәл өз парық беру үшін сол берілген икс бірмді қосып қояйын кірітілген енді мына жерде нәтижелер сәл басқаша болып қалды сол үшін мна жерде бұған бес деген мәнсілерді қосып шықсам болады мынада қандай болады міне көреміз да міне енді мынадамыд мндай қосақ енді қараң енді мына орындап көреміз қосу бәрі қосу болып қалса қолайсыз болады екен көбейтіп қояйық та көбейтіп көбейтіп қойсақ онда орындатып көреміз демек міне көріп тұрған болсаңыздар алдын 11 бір шығып тұрғанды беске көбейтті себебі бірінші параметрді ол сразу int x1 деп таааланған бүтін өзгерушілі бүтін мәнісі бойынша шақырылып тұрды сол икс бірге алып тұрды и қалғандарын міне парам бойынша алып тұрғаны мынау жиырма шығып тұрып еді қарасаң беске көбейтсең жүз шығады а мынау бес көбейту көріп тұрсыздар беске ар жағында нөлді көбейтсең бәрі нөл болады да а енді міне анық көрінді енді егер де плюс болатын болса м ақырында көрінбей қалды да ақырында демек ақырындағылардан нөл мен нөлді бөлу үшін 5 ақырында бес шығып демек алдын он 5 бесті қосты 5 бесті қосты нөлге бесті қосты демек міне парам деген ә, парамс деген ә, модификатор аут реф дегендерменен сілерменен таныстырып өтуге әрекет еттік түсінген болсаңыз жда жақсы сау болыңдар